қайырлы күн құрметті көрермендер. Өскемен қаласынан біздің зияткер достарымыз атыру мекеніне алыстан ат артып келе жатыр. Олай болса оларды біз бірге қарсы алайық. Естеріңізде сала кетейік, бұл туған елге тағзым жобасы, яғни біз мұнайлы өлкенің бүкіл қыр-сыры мен тарихының бәрін зерттеп шығамыз. Олай болса біздің тыңғылықты және зияткер достарымызды осылай жолдан қарсы аламыз. Бұл біздің туған елге тағзым жобасындағы көмекшілеріміз, достарымыз. Қазір уақыт 11:45 болды. Осылайша зияткер шәкірттеріміз тонау Алтайдан Атырауға дейін ұзақ жол жүріп келе жатыр. Мүмкін шаршап қалғанда болар, олай болса біз қазір солармен тілдесейік. Жалпы осы Атырау дегенде көз алдыңызға бірінші не елестейді? Немен байланыстырасы Атырау қаласын? Мұнай, тұз, Каспи. Тамаша, керемет. Жалпы осы туған елге тағзым жобасынан нені күтесіз? Қандай жетістіктерге жетуді ойлайсыз? Мен біріншіден өзім жалпы Қазақстандағы жалпы мәлімет көбірек мәлімет алып, және де әртүрлі салаға жұмыс істегенге барғанда маған көмектесе алатын мәлімет алғым келеді. Атырау қаласын өзіңіздің көз алдыңызға елестеткенде біріншіден ойыңызға не келеді? Немен байланыстырасыз Атырау қаласын? Мұнай. Менің естуімше, бұл жерде мұнай комбинаты бар, және мұнай өндіретін қала деп естідім. Сондықтан алдыма бірінші мұнай, және өте дамыған қала естідім. Қазір Өскемен қаласынан келген жас зияткерлеріміз Назарбаев зияткерлік мектебіне алып келдік. Олай болса қазір 16:30-да Астана қаласынан келетін біздің жас шәкірт зияткерлерімізді күтіп алатын боламыз. Құрметті көрермендер, сағат 16:30 болды. Олай болса біздің Астана қаласынан келген жас зияткерлеріміз алыстан ат артып мұнайлы өлке Атырау қаласында келіп жетті. Бұл туған елге тағзым жобасы. Олай болса біз өзіміздің достарымызды, яғни оқушыларымызды бірге қарсы алайық. Атырау деген сөзді естігенде бұрын өзің ойыңа не елестейтін еді? Өзімнің туған жерлерім дегенде, мен де батыстан болғатын, сондықтан батыс жақтың жерлері келеді көбінесе. Мұнай өндіретін жерлер, сосын Қасым ханның жері сияқты. Сондай. Рахмет, тамаша. Ал осы жалпы туған елге тағзым жобасы бойынша қандай жетістіктерге жетуге жалпы не күтесіз бұл жобадан? Бұл жобадан кейін мен көптеген тәжірибе алуға тілектеспін. Онымен қатар басқа адамдармен танысып, жаңа байланыстарды орнату үшін келдім.